Сыр өңірінде құрылысшылар сайысы өткізіліп, жерлесіміз жүлделі екінші орынды иеленді. Тұңғыш рет ұйымдастырылып отырған республикалық байқау Астананың 20 жылдығы мен Қызылорда қаласының 200 жылдығына арналды. Еңбек адамының мәртебесі мен құрылысшы мамандығын насихаттауға бағытталған байқаудың өткізілу деңгейі және оған қатысқан жерлестеріміз туралы толығырақ журналист Ұлықпан Елеудің бейнематериалында. Күллі еліміздегі де, өңірімізде де құрылыс нысандарын көптеп салынуы шебер мамандарға деген сұраныстың артып отырғаны мәлім. Ал құрылысқа ең қажетті маман бұл тасқалаушылар. Зердебек Ескалиев талай мәрте облыстық республикалық байқауларда жүлде алып жүрген кәсіби маман ретінде танымал. Ол құрылыс саласында 10 жылдан астам уақыт жұмыс жасап, талай нысандардың салынуына сүбелі үлес қосқан жан. Соңғы 5 жылда Жиенбай құрылыс компаниясында тас қалаушы ретінде кейінгі жастарға үлгі болып келеді. Тез әрі сапалы қалаушы Зердебек Ескалиев Қызылорда қаласында алғашқы өткізілген республикалық байқауға зор ынтамен барыпты. Сырдарияның сол жақ жағалауында құрылысы жүргізіліп жатқан жаңа қалада ұйымдастырған байқауға еліміз бойынша 30-дан астам құрылысшылар қатысып, шеберліктері мен ептіліктерін сынға салды. Оралдағы белді құрылыс компанияларының бірі Адельстрой жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің сылақшысы екеуі қатысқан байқаудан жүлдемен оралған ол қуанышын бізбен бөлісті. Объемдарына 800 грпс берді кісі басына. Өзің басып ниет қалып 2 сағат жарым уақыт берді. Біздер енді сағат 25 минутта бітірдік. Бәрінен бұрын бітірдік. Жыл санап жайық өңірінде де тұрғын үй құрылысымен қоса өзге де түрлі нысандар салу қарқын алған. Ол күнделікті өмірде анық байқалады. Сол себептен тас қалаушылар мен сылақшыларға деген сұраныс артпаса кеммейтіні белгілі дейді мамандар. Области приняли 3 человека. Это Батыс Қазақстан облысында биылғы жылы да құрылыс нысандарын салу одан бетер жалғасын таппақ. Көп қабатты және аудандарда тұрғын үйлер салу үшін мемлекеттік қазынадан 16,3 миллиард теңге қаражат бөлінді. Ендігі мақсат осы құрылыс нысандарының сапалы әрі уақытында салынуын қадағалау болып тұр. Жоспарға енген құрылыстар әзірге кестеге сай атқарылуда. Жалпы облыс бойынша өткен жылы 1420 пәтерлік 10 көп қабатты және аудандарда 113 тұрғын үйлер салынса, биылғы жылы 3148 пәтерге шақталған 21 көп қабатты үй салу жоспарда. Нұрлы жол мемлекеттік бағдарламасы аясында жүзеге асатын тұрғын үй құрылыстары одан әрі де жүйелі түрде жалғастырыла бермек. 2017 жылғы осы саланың, соның ішінде тұрғын үй құрылысын аяқтап пайдалануға беру қорытындысы бойынша Батыс Қазақстан облысы елімізде алдыңғы орындардың санатында тұр. Ұлықпан Елеу, Ербол Меңдіғалиев, Елдар Аюпов, Ақжайық арнасы.